Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен RGKZ, және де бүгін біз Clash Royale түсіретін боламыз. Clash Royale'да мен челлендж түсіргім келіп тұр. Бұл челлендж тек қана 4 эликсирден тұратын армия алуымыз қажет. Ендеше армиямызды бастайық. Опа. 4 эликсирден нормальный заттар бар негізі. Армия бар. Ой. 4 эликсир. Мушкетер. Норма. И одан кейін. И опа, мини-пекка, мини-мини-пекка. И одан кейін 4 мына екеуін біреу алайыншы. Негізі нан огненный чар алайыншы. Чар. Чар. Енді 4 эликсирға не бар екен? 4 эликсирға. Бәрібір нан алады екенбіз ғой, достар. И одан кейін. Ал ендеше кеттік. Опа, сразу, сразу смело. Йо. Толсын 10 эликсиріміз. Ол бастаған күтейік. Дракончик жіберейік сразу. Охотник. Давай, давай, қырыңдар, достар. Сендерге сенемін. Ар жақта команда жүрек ол болғанша. Дыдын, дыдын, дыдын. Елки-палки. Ар жақта қазір күтіп алу керек те. Опа. Опа. Валкира мен мини-пекка кетіп бара жатыр, бірақ мини-пекка. Ёлки-палки. Менде еще армия скелет те жоқ қой. Амал жоқ енді, қайтеміз, дракончикпен айыру керек енді. Давай, пекканы айыр, давай, давай, давай. Ё, мынау қандай армия алып алған? Ё, ұятсыз. Мен видео түсіріп жатқанымды білмейді да ғой бұл черт. Білсе бүйтіп жүрмейтін еді ғой да. Баяғы сол армия кетіп бара жатыр. Қазір принц жіберетін шығар. Йо, достар, қырып жатырмыз. И біріншісі алынды. Мына жақта начет не жіберді? Дракончик жіберді. Дракончикті мушкетеріміз айырады да, конечно, айыра ма? Айырады. Еш шықпас мини. Хотя мини-пекканы ұршы. Что-то мушкетерге түспеді. Дракончик давай. Дракончик давай, саған сенемін. Анау что-то пеккаға эликсир жинап отыр ғой деймін да. Айттым ғой, достар. Пеккаға жинап отыр ғой. Мына, мына үш жақтан жабу керек. Йо, пекка армия жіберді ғой, анау пекканың армиясын. Пекканың армиясы, армиясы пекканың. Пекка, пекка, давай. Мына дракончика, дракончик, давай, не тормозись, не керсіней. И анау. Давай, охотник. Хью, красава, охотник. Хотя біраз жизнь қарап тұрдым. Йо, қайда жібердің? Мына, йо, анау. Атака жасап жатыр ғой. Камбе жасап жатыр да та. Йо, не жібердің? Ана, давай, охотник. Ой, смело, достар, смело, лайктарыңды басып отырыңдар. Пекаға, чув, красава, красавчик. Міне, Валкираның күштілігін көр, давай. 2 дракончик атакада жүр. Давай, достар, қыруымыз керек. Давай, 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 давай. Есть, достар! Бүгінгі челленджіміз орындалды. Бұл видео ұнаған болса, смело лайктарыңды басып отырыңдар және де подписаться етіңдер. Ендеше.